Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары, студияда Алмат Хамид, Сурдо Дұрмадай, Гүл Жұмаш қызы. Бүгін көретіндеріңіз. Парламент мәжілісіне Қазақстан халық ассамблеясынан 9 депутат сайланды. Дауыс беруге мемлекет басшысы да қатысты. Облыс оқушылары 3-90-ды да онлайн оқиды. Балалар арасында ковид жұқтырғандар көбейді. Волейболшы қыздар жарады. Ұлттық лиганың 2-ші турында Жетісу командасы алматылықтарды ойсырата жеңді. Орталық сайлау комиссиясы 10-шы қаңтар күні өткен сайлауда саяси партиялар жинаған дауыстардың алдын ала қорытындысын жариялады. Орталық сайлау комиссиясының хатшысы Сабилия Мустафинаның дерегінше, Қазақстанның халық партиясы 9-10%, Нұр Отан партиясы 71-09%, Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы 5-29%, Қазақстанның ақ жол демократиялық партиясы 10-95%, Адал саяси партиясы 3-57% дауыс жинады. Қоғамдық пікір институты экзит пол нәтижесін жария еткен болатын. Оған сәйкес респонденттердің экзит пол нәтижесі бойынша Қазақстанның халық партиясына 9-03%, Нұр Отан партиясы 71-97%, Ауыл демократиялық патриоттық партиясы 5-75%, Қазақстанның ақ жол демократиялық партиясы 10-08%, Адал саяси партиясы 3-07% дауыс берген. Парламент мәжілісіне Қазақстан халқы ассамблеясынан 9 депутат сайланды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқы ассамблеясының 28-ші сессиясына қатысып, Қазақстан халқы ассамблеясы атынан парламент мәжілісіне сайланатын депутаттарға дауыс берді. Белгілі болғандай, дауыс беруге Қазақстан халқы ассамблеясынан 351 адам қатысқан. Дауыс беру нәтижесінде 9 кандидат парламент мәжілісіне өтті. Олар Сауытбек Абдрахманов, Аветик Амирханян, Ильяс Буларов, Наталья Дементьева, Юрий Ли, Вакил Набиев, Шамиль Осин, Владимир Тоқтасынов, Абильфас Хамедовке дауыс берген. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев және Қазақстан Республикасының Қасым Жомарт Тоқаев қатысты. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіне Қазақстан халқы ассамблеясынан ұсынылған 9 депутаттың бірі біздің өңірден. Ол Владимир Тоқтасынов, бұған дейін облыстық газ жауапкершілігі шектеулі серіктестігін директорын қызметін атқарды. 1953 жылы Ұйғыр ауданы Кетмен ауылында дүниеге келген. Өзінің еңбек жолын Алматы қалалық жылу желілері кәсіпорнында режим бойынша шебер болып бастады. 1999-2007 жылдар аралығында Алматы облысы Ұйғыр ауданының әкімі қызметін атқарған. 10 жылға жуық Қазақстан халқы ассамблеясында мүшелікте. Айта кетсек, Алматы облысынан Қазақстан халқы ассамблеясының 32 мүшесі бар. Облыс бойынша 71 этномәдени орталық жұмыс істейді. Парламент депутаттығына кетіп бараттан оксиден үмітіміз көп. Енді оксиде сол жаққа барғаннан кейін біраз мәселелерді көтереді деп ойлаймыз. Осы облысымыздың әл-ауқатына болмаса тұрмыс-тіршілігіне біраз септігін тигізіп, біраз көмегін тигізеді деген ойдамыз. Владимир Тоқтасынов ағамыз бұл қоғамдық келісім орталығына сіңірген еңбегі өте зор. Бағанағы ұлтаралық қарым-қатынаста көптеген жұмыстар істеді, көптеген жағдайы төмен отбасыларға көмегін тигізді. Сайлау күні Алматы облысында 94 сәби дүниеге келді. 10-шы талдықорғандық. Олардың 7-і ұл, 6-ы қыз бала. Алматы облыстық перинаталдық орталығы басшысы Қанат Жұмашевтың мәлімдеуінше, сайлау күні өмір есігін ашқан нәрестелер мен олардың аналарының жағдайы жақсы. Сәбилерге сайлау, Сайлаубек, Сайлаугүл сынды есімдер беріліп жатыр. Орталық директорының айтуынша, биыл бала туу көрсеткіші жоғары. Өткен жылдың 12 айында 6600 ана босанса, биыл жыл соңына дейін 7000-ға жетеді деп күтілуде. Облыс оқушылары үшін 3-90 қашықтықтан оқытумен басталады. Өңірдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Дегенмен облыстың бас санитарлық дәрігері осындай шешім қабылдады. Өткені балалар арасында ковид жұқтыру дерегі көбейген. Бүгінде олардың саны 280-ге жуықтады. Осыған байланысты бүгін мамандар баспасөз мәслихатын өткізді.
Талдықорған мектептері мен гимназияларында онлайн оқу тағы 10 күнге ұзартылды. Яғни шаһарда кезекші және бітіруші сынып оқушылары үшін дәстүрлі форматта оқу 21 қаңтардан басталмақ. Ал өзге аймақтағы білім мекемелері балаларды 12 қаңтардан бастап қабылдайды. Өйткені сайлауға байланысты 691 білім ошағы дауыс беру бөлімшелерінің рөлін атқарған. Қазір ол жерлерде дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп, тазартылып жатыр, дейді мамандар. Бала саны 300-ге дейін мектептер жұмысты штаттық режимде жалғастырады деп жоспарлап отырмыз. Кезекші сыныптар бұрын бізде 1-4 сыныптарда ғана рұқсат етілген болса, яғни ата-аналардың өтініші негізінде 5 сыныптар қосылып отыр. Мектеп бітіретін 9-ші және 11-ші сынып оқушылары, яғни дәстүрлі форматта пәндердің 70% оқи алады. 30% пән қашықтықтан оқытылады. Яғни 3-90-дағы болайын деп жатқан өзгерістер бізде осындай. Оқу жылы басталғалы оқушылар арасында COVID жұқтырудың 279 жағдайы тіркелген, 259 дерек қашықтықтан, яғни үйде отырып, білім алып жатқан балалар арасында анықталып отыр. 20-сы күндізгі режимде оқытылғандар. Жалпы өңірде корона індетті жыл басынан 460-қа жуық адам жұқтырған. Облыстық көрсеткіштің артуы Текелі, Талдықорған, Қапшағай қалалары мен Көксу, Қаратал, Ақсу және Ескелді аудандарында байқалады. Ол аудандарда бас санитарлық дәрігерлер өз қаулыларын шығарады. Сол жерде шектеу шаралары болады, және сабақ оқу басталу жайында. Соңғы 2 аптада 368 адам бізде. Талдықорғанда эпидемиялық ахуалды қарастырып, соңғы аурушаңдық шыққаннан бері инкубациялық кезеңді санап, сондықтан 21-нен басталады. Амина Құдайберген, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгінгі күн мәліметі, Қазақстанда вирус жұқтырушылар саны күннен күнге өсуде. COVID-19-дың ілмегіне іліккендер саны 163 мыңнан асты. Өткен тәулікте 746 адамнан инфекция анықталған, оның 120-сы Алматы қаласының тұрғындары. Өңірлер бойынша Атырау мен Павлодар облыстарында да науқастар көп тіркелді. Ел бойынша індеттен 23498 науқас ем қабылдауда, 5608-і стационарда, 17890-ы амбулаторлық жағдайда. Олардың арасында 272 адамның жағдайы нашар, 45 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Жапонияда мыңнан аса көлік қар құрсауында қалды, ал Грузияда сауапты жоба жалғасын тапты. Парижде жалпы құны 350 мың евро тұратын шара бұрланды. Жаһан жаңалықтарын көріңіздер. Парижде құны 350 мың евро тұратын шарап ұрланды. Қаскүнемдер жергілікті мейрамханадан қымбат шараптың 100-ден аса бөтелкесін қағып кеткен. Ұрлықшылардың кім екендігі әзірге белгісіз. Келеңсіз жағдай сейсенбі күні таңғы 6:30-да болған. Жертөле басшысының айтуынша, қаскүнемдер дабыл құрылғысы қосылғанша оқиға орнынан тайып тұрған. Парижде қымбат шараптардың ұрлануы бұған дейін де бірнеше рет болған. Мәселен, алдыңғы жылы 700 мың евроның шараптары тоналып кеткен оқиға орын алған болатын. Сауапты жоба. Грузияда кезекті аяз атаға хат бағдарламасы ұйымдастырылды. Дәстүрлі шара биыл 9-шы жыл қатарынан жүзеге асып келеді. Жоба жоспары мынадай. Жергілікті балалар аяз атаға хат жібереді. Тілек жолдаушылардың басым бөлігінің денсаулығында ақауы бар жандар. Онда бүлдіршіндер өздерінің жаңа жылға қандай сыйлық алғысы келетінін айтады. Кішкентайлардың сұранысы арнайы сайтта жарияланады. Сауап іздеген жандар шама шарқынша періштелердің арманын орындауға тырысады. Жоба авторы Тинатидің айтуынша, бағдарламаға қызығушылық танытқандар көп. Биыл бағдарлама аясында 350-ден астам баланың тілек орындалған. Жанашыр жандардың жағымды жобасы әлі де жалғасын таппақ. Жолда өткен бір күн. Жапонияда мыңнан астам көлік қар құрсауында қалды. Түнде соққан қатты боран тас жолдың бірнеше шақырымын басып қалған. Кесірінен жолаушылар діттеген жеріне жете алмай қалды. Жүргізушілердің әбден шыдамы таусылған. Бірінің көлігін бірі таптауға дайын тұр. Жергілікті билік омбығардан шыға алмай жатқан көліктерге құтқару қызметін жіберген. Алайда әскерилерге де жол қозғалысын қалыпқа келтіру оңайға соққан жоқ. Айта кетсек, елде қар көшкініне байланысты 500-ден аса авиарейс тоқтатылған. Топтаманы ғаламтор ақпараттары арқылы дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Ел жаңалықтарына тоқталса, Қазақстанда 2 облыс қызыл аймаққа енді. Ал Еңбек министрлігі 2021 жылғы сұранысқа ие мамандықтарды атады.
Қазақстанда екі облыс қызыл аймаққа енді. Елде індет жұқтырғандар қатары көбеюіне байланысты бір өңірдің эпидтүсі өзгерді. Атырау облысы қайтадан қызыл аймақ санатына өтті. Ал бұған дейін қызыл аймақ саналған Павлодар облысында керісінше қауіптілік деңгейі төмендеді. Ал Ақмола облысында жағдай сол қалпы, сондықтан қызыл аймақ қатарында қала береді. Нұрсұлтан, Алматы, Қостанай, Павлодар, батыс және солтүстік Қазақстан сары аймақ тізімінде. Қалған өңірлерде қауіптілік белгісі жасыл түске ие. Тракторшы Шаштарас Еңбек министрлігі 2021 жылы сұраныста болатын мамандықтарды атады. Министрлік топ мамандықтар тізімін биыл экономика мен бизнестің қалпына келуін ескере отырып жасаған. Яғни республикада ең сұранысқа ие болу мүмкін мамандықтар ол мектепке дейінгі білім берудегі тәрбиешілер, өзімдік және мал шаруашылық өнімдерін өндіретін фермерлер мен жұмысшылар. Аспазшы, шаштараз, сантехниктер сынды бірқатар мамандық биыл сұранысқа ие. Бұған дейін Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев бірқатар кәсіптің жойылып бара жатқанын болжаған болатын. Олар банкир, жеткізуші және жүргізуші. Бұл жасанды интеллект пен роботтандырудың дамуына байланысты. Ал өткен тәулікте елімізге сырттан 2655 жолаушы ұшып келді. Оның 372-сіне ПТР анықтамасы болмаған. Анықтамасыз келген азаматтар оқшауланып, енді бір апта бойы стационарда дәрігерлердің қабылдауында болады. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдан Сәрсенбаева, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында қылмыстық істі ашу көрсеткіш артты, яғни 65%-ға жеткен. Дереу қабылданған шешімдер негізінде 308 қылмыстық іс анықталып, күдіктілер құрықталған. Сондай-ақ ауыр аса қасақана жасаған қылмысты ашу деңгейі едәуір өскен. Мәселен, қасақана кісі өлтіру дерегі бойынша бұрын жасалған 30 істің беті ашылған. Айта кетейік, өңірде 511 қылмыскер іздеуге жарияланған. Оның 208-і бірнеше жыл бұрын заңсыз әрекетке барған болатын. Облыстық криминалдық полиция бастығының айтуынша, жыл басынан бастап қылмыстық істерді ашу бойынша жұмыс күшейген. Заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырғандар заңға тартылды. Тыйым салынған кәсіп Талдықорған қаласы, Панфилов ауданының Жаркент қаласы және Көксу ауданының Балпық бекентінде анықталған. Бұл туралы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті өкілдері мәлімдеді. Олардың ақпарынша, кәсіпкерлер алдын ала сөз байласқан. Заңды букмекерлік кеңселердің жұмыс істеуі түрінде тұлғалар тобымен әрекет еткен. Тергеу барысында бұл заңсыз ойын бизнесіне түскен табыс 134 миллион теңгеден асқан. Жедел шаралар нәтижесінде заңсыз айналымнан 70-ке жуық ойын жабдығы тәркіленді. Қазір аталған деректер бойынша қылмыстық іс қозғалды, сот өтті. Құзырлы мекеме мамандары 4 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру шартты жазасы тағайындалды. Екі жыл елімізге танымал бірқатар тұлғалардың мерейтойымен айшықтала түспек. Солардың бірі қазақтың ақын, жырауы, әнші және композитор Кенен Әзірбаевтың қызы Төркен Әзірбаева. Айтулы тұлғаның ұрпағы биыл 85 жасқа толады. Төрт кемпір, бір шал. Бұл Төркен Әзірбаеваның азан шақырып қойған аты. Мұны бірі білсе, бірі білмейді. Ерекше есімді әкесі қойыпты. Оның өзіндік себебі болған. Менің әкемнің балалары көп өлген. Менің алдымда 8 баласы дүниеден өткен. Сондықтан да балағы бұл кісілер зар болған. 52 жасында мені көріп, зайыбыңыз қыз туды деп жүгіріп келеді. Сонда өзде келеді, барлық адамдар келе бастайды. Сонда қатарынан 4 кемпір кіріп келеді. Сол 4 кемпірдің астына мені құндақтап өткізіп алады. Сол кезде бір ақсақал кіріп келеді, жасы 87-90-ға келіп қалған. Сол кісінің астынан өткізіп алады. Сол кейін маған кәдімгі құлағыма 3 рет айғайлатып молдаға атымды төрт кемпір бір шал қояды. Кенен Әзірбаев Төркен қызын аялап өсіреді. Шетінеп кетеді деген қауіппен қазақтың барлық ырымын қолданады. Тіпті денсаулығы мықты болсын деп 13 жастағы балаға балтамен кіндігін кестірген. Ал Төркен апа болса, төрт кемпір бір шал деген есімінен ес білгелі қысылатын болған. Оны түсінген әкесі қызының есімін қайта өзгертеді. 6-дан 7-ге өткенде комсомолға алды. Комсомолға алғанда менің атымды тағы да күлді бәрі. Сонымен үйге келіп, намыстан әкеме, мен оқымаймын, Алматыңа да бармаймын, ауданның орталығына да бармаймын. Не болды? Атым жаман екен, бәрі менің атыма күледі, мазақтайды мені, менің атымды жаман қойыпсыңдар. Документім де жоқ екен, деп сөйтіп, соны әкеме, шырағым, түсіндім. Жарайды деді, келесі күні сол менімен бірге мектепке барды. Әкем
Бойжеткен әкесінің тәрбиесін көрді, білмегенін үйренді, өнерге жақын болды. Бала кезде әнші болу дармандады, бірақ қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі оқуын тәмамдады. Білім саласына еңбегін сіңірді, десе де әкесінен дарыған өнерін тастаған жоқ. Педагогтық, мұғалімдық жұмыспен қатар өнер саласын бірдей алып жүрдім. Көркем өнерпаздар үйірмесіне қатысам, анда барам, мында барам, қайда барам, әкемнің әндерін айтам, әкемнің сөзін сөйлеймін, соғысының өлеңдерін орындаймын, сөйтіп жүріп, мен өнер саласында бірдей қызмет еттім. Кенен Әзірбаев атаның класын ашып, сол сабақта, сол жерде мен 10 жыл, 10 оқу жыл сабақ бердім. Соның арқасында атаның әндерін қазірде айтып жатыр ғой. Әке жолын жалғастырған Кейуана Асқар тауының өнерін халыққа насихаттап келеді. Төрткен әжей төрт бала сүйді, екі қыз, екі ұлы бар. Олардан 13 немере, 5 шөбере сүйіп отыр. Биыл 85-ке келетін Төрткен Әзірбаева үлкен әулеттің түтінін түтетіп отыр. Жастарды тәрбиелеуге өз үлесін қосып келеді. Ол ұрпақтарының саулығын, елдің амандығын тілейді. Атақты 80 келдің бе, алайын деп сұрымды. Сезікті 80 келдің бе, табайын деп мінімді. Мадина Берікқызы, Гүлжан Қызайбай, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Қыстағы көктем елімізде күн райы күрт жылынып кетті. Әдетте қаңтардың ортасында күшейетін аяз бүгін басқаша кейіп танытып тұр. Сынап бағанасы күндіз плюс 3-ке дейін көтерілді. Десе де мамандар уақытша жылуға алданбауға жеттігін ескертеді. Қаңтарда қытымыр аяз күшейетін облыс орталығында биыл күн райы өзгеше. Сынап бағанасы кешелі бері бар жоғы минус 3 градусты көрсетуде. Күннің күрт жылынуы салдарынан асфальт үстіндегі қар еріп, жол жиектерін балшық басып қалды. Қаладағы қазғатар тізілген тұрғын үйлердің де төбесінен кешелі бері еріген қар суының тамшылап тұрғанын көруге болады. Ал қыстың ортасында ақ мамыққа оранатын шыршалар көктемдегідей жап жасыл. Бүгінгі жылы уақытша, бұл батыс Сібір антициклонының әлсіреуіне байланысты дейді мамандар. Облыста қаңтардың 15-нен бастап күн райы суытады. Таулы аймақтарда бұрқасын қар жауып, жауын шашын күтілуде. Облыстың кейбір аудандарында ауа температурасы минус 26 градусқа дейін төмендемек. Облысымызда жауын шашын күтіледі, жаңбыр соңы қарға айналады. Таулы аймақтарда қатты жауын шашын күтілуде. 15-ші қаңтардан бастап ауа температурасы аздап төмендей бастайды. Облыс бойынша түнде ауа температурасы 17-22, кей жерлерде 26 градус аязға дейін төмендейді. Бүгінгі жылу уақытша. Қазгидромет мамандары алдағы 3 күнде күн күрт суытатынын айтады. Сәрсенбі, бейсенбі күндері минус 17, минус 21 градусқа дейін ауа температурасы төмендемек. Жалпы еліміз бойынша атлантикалық циклон солтүстікке жаяу бұрқасын, батысымен оңтүстігіне жаңбырмен қара келеді. Кей жерде тұманмен жел күшейеді, ал оңтүстікке оңтүстік шығыста және батыста көктайғақ болады. Осыған байланысты мамандар азаматтарға жылуға алданып, жеңіл жүріп, ауырып қалмауларын ескертеді. Кәмшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Волейболдан әйелдер командалар арасында ұлттық лиганың екінші туры өтті. Жарыста Жетісу командасы Алматы командасын ойсырата жеңді. Ол ұзақ үзілістен кейінгі алғашқы ойын, себебі талдырғанды клуб ойыншыларының кейбірінде COVID-19 вирусы анықталған еді. Жетісу командасының қыздары ұзақ үзіліске қарамастан жақсы ойнады. Алғашқы минуттардан бастап ұпай жинады. Алаң иелері де барын салды. Ұлттық лиганың екінші турында қыздар командалары 3 сет өткізді. Ел аумағындағы ең мықты екі әйелдер волейбол командасының кездесуі Алматыда өтті. Көрерменсіз.
Очень скучали по играм. Біз ойынды сағындық, өйткені ұзақ уақыт алаңда ойнаған жоқпыз. Біз турды жіберіп алдық. Карантиннен кейін біз бірден жаттығуды бастадық. Жаттықтырушымыз бізді қалпымызға келуге арнайы жоспар жасады. Үш партияның қорытындысы бойынша Алматы алаңының иелері Талдықорғанды клубына жол берді. Кездесу соңында есеп 3-0 болды. Спортшылардың айтуынша, олар жеңіс жолын жалғастыру үшін бар күшімізді саламыз дейді. Хороший соперник, достойный Алматы сейчас на хорошем уровне себя показывает. Алматы командасы жақсы қарсылас. Олар өзін жақсы деңгейде көрсетті. Бүгін жақсы ойнады. Олардың қорғаныс әрекеттері жаман емес. Бірақ біздің команда мықты. Біз өз-өзімізге сенімдіміз. Ал әйелдер командалар арасында ұлттық лиганың 3-ші туры 15-24 қаңтар аралығында Павлодар қаласында жалғасады. Алмат Хамит, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Олимпиадалық резервтегі областық мамандандырылған мектеп-интернат колледжінің оқушылары дайындықты бастап кетті. Грек-рим стилінде күресетін жас балуандар ақпан айында екі жарысқа қатыспақ. Біріншісі өңірлік бәсеке болса, екіншісі Қазақстан біріншілігі. Жерлестеріміз екеуінде де командалық есепте топ жарсақ дейді. Алихан Далабайдың болашағына мамандар үлкен сенім артып отыр. Ол 8 жасынан бері грек-рим күресімен айналысады. Балуандық өнерді сергеткеніне 9 жыл болды. Жасөспірімдер арасында 2 рет Азия чемпионы атанып, халықаралық турнирде күміш жүлдеге ие болды. Ол биыл да ел біріншілігінде өздік шығуды көздеп отыр. Алдымызда келе жатқан Қазақстан Республикасының чемпионатында 65 келі салмақ дәрежесінде күресемін. Бас қарсыласым ақтөбелік балуан Байдулин Самғат. Биылғы жоспар жақсылап дайындалып, алға қарай ұмтылу, өз әлем чемпион болу бұйырса. Амангелді Қалибай биыл 45 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетті. Облыс біріншілігінде алтын медальдан басты үміткер. Сонымен қатар Қазақстан чемпионатында да жүлдегер болуды мақсат еткен. Жамбас әдісінің жақсы өрмін. Сонымен жамбас пен керегі. Осы екен, екі дамытып отырмын. Негізгі мақсатым олимпиада чемпион болу. Олимпиадалық резервтегі облыстық мамандандырылған мектеп-интернат колледжінің 14 балуаны күніне 2 рет дайындалады. Олар боз кілемде күш қарымын сынап, шеберлігін жетілдіру үстінде. Жерлестеріміз командалық есепте үздік шығуды жоспарлап қойыпты. Қазір осы жерде дайындалып жатқан жас балуандар 10 салмаққа дайындалып отырмыз. 10 салмақтың 6-7 салмағын чемпион болама деп ойлап отырмыз. Ақпанның аяғында чемпионат Қазақстанға дайындық жүріп отырмыз. Енді осы жерде Қазақстан облыс аралығында өтетін болғаннан кейін, Құдай қаласа бір 5 салмақ па деп мақсат қойып отырмыз жүлделері. Айта кетейік, спортшылар ақпанның 2-сі 4 күндері Талғарда жасөспірімдер арасында өтетін облыс біріншілігіне қатысады. Одан 20 күннен кейін Шучинск қаласында жалау желбірейтін Қазақстан біріншілігіне мықтыларын анықтайтын болады. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Келер күн аман, тауышайық. Сау болыңыз.